маңғыстау облысының оқушылары уланған далал деп аталатын араб құрамынан зиянды токсин табылса Ису су сауда айналымынан алынып тасталады Она тақты аль рехаб фирмасы шығарған айта кету керек шетпе ауылында ел арасында мұсылман иіс аталып кеткен әтірді қолданған оқушылар ауруханаға түскен болатын алшын меңдатұлы атындағы орта мектептің 6 сынып оқушылары косметикалық бұйымды дүкеннен сатып алып сабақ үстінде кезектен кезекпен сепкен екен өздерін ашар, одан кейін өздерін ашар сезіне бастаған болатын алты оқушының денсаулығына зиян келтірген араб әтірі сараптамаға жіберілді Қортынсы ертең дайын болады қазір жергілікті прокуратура өкілдері ясин дүкендегі барлық тауарды тексеріп жатыр тіпті оқыс жағдайдан кейін дүкен қожайыны жауапқа тартылады деді мамандар ал облыстық білім басқармасы бұдан былай балаларға мектепке косметикалық бұйымдарды алып қатаң тыйым салатын болды